Assalamu alaikum azizler, Atama telekanalımızdan kaderli ıxlasbentleri. Mine sizler minen pasıllar kentşegi bolğan bahar mausumunun dastlepki ayının sonu küllerinde teleekran arxalı didarlas turğanımızdan kuanışlımız. Bu ay adettegidey bayramarga tolu boldı. Atama tatuğum bolsaq, 1 mart Şaira Zülfiya İsrailovanın tuğulğan günü. 8 mart Xalqaralıq Hayal Qızlar Bayramı al, 21 mart Ulustın Ulu günü Nauruz ayyamı bolıp, bu bayram kepiyatların joharı derecede Atau telekanalı ölesi aldı degen oydamız. Her günümüz bayram olsun dep tilei otura, bugünkü körsetuümüzdü baslaymız. Nazirleriniz tek bizde bolsun. Bugün sizler için özgeşe bir kino hakkında malumat bermekşimiz. Bu kino tekarınan Kamakhana hakkında süretlengen bolıp, ondağı baslı ideya neni kuraydı, bunu hazır videoda tamaşalap, sizlerminen birgelikte bilip alamız. Marhamat tamaşa edin. Шаушенктен қашу картинасы тек қана қамақтан қашу фильмі деп ойласаңыз қателескен боласыз. Кинофильмде жүді терең мәнелер бар, һәм һәр сапары тамаша еткеніңізде жаңа идея аласыз. Ол өзі сондай дәрежеде суретке алынған, һәр қандай жастағы көрген тамаша көй өзіне тиесілі болған тәрбиелерін алуы мүмкін. Тамаша көйдің жасы қанша үлкейген болса, соншалы мәнісі де өзгеріп барады. Кикарында дөрөтушілердің басты мақсаты ұсы болған, бірақ 1994 жылда фильм ұсынылғанда 25 миллион доллар бюджетке ие болған. Film 15 milyon dolar daromad ko'rgan ham ummetsiz deb hisoblangan. Hozirgi kunga kelib bo'lsa, Shawshankdan qashuv filmini 30 yildagi eng ko'p ko'rilgan filmini aylanib ulgurdi. Aziz tomoshabinlar, ekran oldidan yaxshilab joylashib oling. Hozirgi kunga kelib, Shawshankdan qashuv filmi 9.3 ballni qo'lga kiritganini aytib o'tamiz. Бұл бекарға емес, қазіргі күнде мәнсіз фильмдер жүрді көп. Соның үшін де базы бір тамаша көйлер мәнілі фильмдерді жақсы көруі анық. Бүгінгі эпизодымыз әйне су фильмге қаратылған. Шаушенктен қашу картинасы 1994 жылы Агоя штатының қамаханаларының бірінде суретке алынған. Көпілеп жинаятшылар сақланып кеатырған қамаханаға бір айыпсыз тұтқын келіп түседі. Оның аты Энди. Ол алдын банкир болып істеген. Бір қанша тұтқынлардың гәпіне қарағанда қамахана ішінде алынған фильмдерден Шаушенк тен қашу ең реал атмосфераға жеткізіп бере алған. Жинаятшылар һәр күні бірдей өмір тәрзін алып барады. Бұл диуалар ішінде адамдарға уақыттың да әхмиеті жоқ. Кімнердір 40 жылап әнеусі диуалар ішінде сақланып келінеді. Уақытлар болса адамдардың қылатын жұмысларына қарап беріледі. Базы бір тұтқылар болса диуалардағы өмір, яғни азатлық қандай көрінсе екенін хатта есінен де шығарған. Тап осындай тұтқынлар арасында Реддин есімді тұтқын хан бар. Тикарында болып отырған оқиғалардың бәрін фильм дауамында Реддин бізге сөйлеп береді. Егер сіз фильмді орыс тілі яки өзбек тілінде көрсеңіз, көп тикарға мәнілерін түсінбеуіңіз мүмкін. Оны ингліз тілінде көрсеңіз, көбірек нәрсе түсінесіз. Мәселен, тұтқынлар қамаханаға келгенінде олардың азаттықта білген бәрше білімдерін, мағлұматларын, саяси позицияларын ұмытуды сұрайды. Һәм һәрбір тұтқынның миына қамахананың ішіндегі өзінің қағидалары үйретіледі. Көплеп қағидалары абсурд мәнеге ие емес, бірақ әрбір тұтқын бұны білулері шарт. Қамаханадағы тұтқынлар ішінде өзімен конфликт жүзеге келеді. Өмірдегі мақсаты өзіне, кім болып келдік, кім болып кетеміз деген сұраулар қинай бастайды. Бұл жерде болса қамаханадағы түсініктер сындырыле бастайды. Қиял етің, тұтқынларды 30-40 жыл дауамында осылай етіп сақлап келеді. Бірақ қамаханаға енді келген соң жағдай әдеуірақ өзгерді. Адамлар өз үстінде істей бастады. Енді адамдарға оқуды, жазуды үйретуге орында хаттегі ақыл рауажануға қарсы дүниялық ілімге де ие болуды шектеуші қамаханадағы тұтқынлар үшін кітапхана шөкеместіруге де ерісті. Жағдайлар онсыз да қауіпті кезде өз жанын қауіптерге қойып болса да, инсанларға жәрдем беруге әрекет етеді. Бұл дегені өмірде де сондай, базы адамдар өмірде налай береді, жетіспеушіліктер, қиыншылықтарды көре береді, бірақ тек арында оны жақсы қылу имканияты да бар. Тек бұның үшін базы нәрселерден уаз кешуі ғана керек, қиыншылықтардан өту керек болады. Шаушенк һәм бір өмірдей, бұл жерде басқарушылар да, бойсынушылар да бар. Адамдарға жақсылық ету, оларды рауажландыру жолындағы қалеуші адамдарда бар. Һәм керісінше өзінің мәнсіз қағидаларын адамларға мәжбүрі үйретуге талпынатығылар да табылады. Энди келуінен алдын хазилер белгіленген қайдалардан шекке шығу болмаған. Ол бұны орылай алды, яғни хәмменің ізіне ермей өзінің орнын пікірін сақлап шықты.
Сондаяк аламан назарына түсті. Мәселен, жазирама жаз күні тамда, ыссыда істеп отырған қамақхана жұмысшыларынан біріне жәрдем берді. Хәм есесіне, хәмме тамда істеп отырған тұтқындар үшін қайсыдыр күні хәмме үшін қосық қойдырды. Бірақ бұл екі ұшында кейіншелі жазаланды. Тұтқындарға көрсетілген жақсылықтардан тысқары қамақханада істейтін офицерлерге салық бойынша өз ұсынысларын берді. Бір жақсылыққа ерісу үшін өзі жазалануы яғни жаман іске қол уруға да таяр еді. Бірақ фильм Энди хақында емес. Фильмдегі бас қаһарман Ред ісімді тұтқын тұмар берген болсаңыз, Ред қашуға ұрынбайды. Энди оған бұл пікірді бергенде разы болмайды, һәм оны имкансыз деп тауады. Азатлықта жинаят қылған адам қамақханада жинаят істеп отырған жоқ. Азатлықта жинаят қылмаған Энди болса, қамақханада жинаят істемекші. Эндидің ішінде сенім бар еді, һәм өз пікірі бар еді. Қамақханада жинаятшылар менен сәубет болып тұрар еді. Егер де бір жинаятшы сәубеттен әуметі өтетін болса, азатлыққа шығаратын еді. Азатлыққа шығар екен ол жаңа өмірге келіп қалады. Ақырғы мәрте машиналарды 17 жасында көргенлігі, адамдар өзгергенлігі, өмір ұлыма басқаша болғанлығын көріп таң қалады. Оған жасау үшін жай беріледі, жұмыспенен тәмиленеді. Бірақ ол жәмиетке көнеге алмайды. Кімдідір өлтіріп және қамақханаға қайтсам бекен деп те ойлап қалады. Оған керісінше қамақхана үйде болып түйіледі. Азатлық болса тап қамақханада еді. Білесіз бе неге? Ол тек қана сонша қамақханада отырғаннан емес, оған сонша жылдар дауамында әр қилы қағидалар сіңдірілгеннен. Әне енді бұл мансыз низам қағидалар қабыл қылынып сіңдірілгенін көрген тұтқындар оны азатлыққа шығарса да, ол азат болмайды деген пікірде оны азатлыққа шығарады. Көп өтпей ол өз жанына қасиет етеді. Санасы зәһәрленуге үлгерген бәші тұтқындардың бәрін ахыр ақыбетінде әне осындай тағдыр күтіп тұрар еді. Фильм декарында қамақханадан қашу хақында емес, фильм адамдарға тәсір көрсету хақында. Бекарға бас қаһарманды Ред дегенім жоқ. Ол һәмме оқиғаларды бізге өз көзіменен айтып береді. Энди қамақханадан қашқаннан кейін ол көп нәрселерді түсініп жетеді. Энди оған бір гапты көп айтар еді. Яғни сахи бол деп айтар еді. Һәр сапары Ред азатлыққа шығу үшін сәубет қылғанда да, ол да басқаларға ұқсап шынайатынымды түсініп жеттім, енді қайтып басқа шынайат істемеймін деп сөз жіберер еді. Фильм жұмағында Ред үміт сөзін көп айтады. Үміт қыламан тыныш океаны мен қиял еткендей көк реңде. Үміт қыламан Энди менен мен және көрсемен. Үміт қыламан мен азатлыққа шығаман, Хәмме гапінде үміт сөзін істетіп, расында да үміт етіп жасайды. Бұл дегені бұл қамақханаға Энди бекарға түспеді. Хәм атырапындағы инсалардың пікірі өзгеруіне жүдә үлкен үлес қосып кетті. Фильм соңына келіп олар және ұшырасады. Ұшырасқан жайлары пляжда. Тап хәммесі реже бойынша. Фильмді егер Ред көзіменен көрсеңіз, яғни бір өмірге қамақ жазасына үкім етілген адам көзіменен көрсеңіз, Энди де сізге қаншалықты тәсір көрсетуін түсініп жетесіз. Хабарыңыз бар, достар, біз көрсетуіміздің өткен санында Чүкір телесериалының кадр артындағы қызықлы оқиғаларының бірінші маусымын сіздерге әнам еткен едік. Хәм сол уақытта көрсетуіміздің кейінгі санында осы екінші маусымының кадр артындағы қызықлы оқиғаларын әнам етеміз деп уәде берген едік. Осы сөзімізден шыққан халда бүгінгі көрсетуімізде Чүкір телесериалының екінші маусымының кадр артындағы сіз білмеген сырларын әнам етеміз. Мархамат, тамаша етің. Ey Tolga abi, 35 taktım abi. Evet, 4'e 1. 30 sen zaten niye buradasın? Ne bu, ne oldu? 2, 1, kayıp. Dur lan, dur. diye gülüyor. Panikim, tamam sağ ol. Atıyor. Siz de aynı, tamam. Siz kayıtla beraber yok. Ekmek. Abi abi. Vallahi bayma. Çok zor. Sıkıntı varsa sıkıntı. Allah ya.
İki sezonun lafı nasıl söyleyemezsin ya? Pardon, bir polis geçiyor. Hani çukura polis girmezdi? Aa, geldi benimki. Ya ben hayırlısı. Çok iyi oynadım. Hiç kimseye de laf ettim. Boş ver ya. Başından. Selim abi. Ya gülmeyi kuramadım. Kardeşimiz mezunun tam ortasında çılgınlar gibi. Mi? Pardon, dur dedim. Zevzeklik yani. İyi oldu söylediğim. Kılıcım söylemem lazım. Abi aç mısın? Mete demli ver. Demli şeker. Oğlum ben kendi adamımı vurdum yanlış şifaya. Yok yok. Sen iyi düşünmüşsün. Yalan yalan. Beni Çeto durdurdu. Dur ya. Düğünlere gidiyoruz. Halay ekibiyiz biz. Dış. Kemal Mekke Salim, Ahmet Zülfü Ecevit, Keçi Ali. Bir tane daha vardı be. Ferdi. Bir daha mı? Öner Erkan'ı beklerken sizlere biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Necip Memili, orada yutkundum. Çukur dizisine ilk girdiğim gün... işte say. Abi! Gel böyle. Oha! Ne oldu lan? Osurdun mu acaba? Ne diyordum acaba? Ne çektim ben Sami? Sürekli bunlar seller senin içinden. Bir o tarafa, bir bu tarafa. Seni yordular, ha yordular. Vay özgür abi. Yaşamayın lan. Çek gözü. Koreci konuşma. On çevir. O yüzden böyle olaylara dışarıdan bakıp mantıklı düşününce şunu söyleyebiliyorum ki bu adamlar bizi siker. Sikip çoğaltırlar. Yetmez direğe atar. Ya tamam be oğlum tamam, bir ağzını bozma, bir temiz konuş. Allah Allah. Ayakta zor duruyoruz. O kadar da değil abi. Çukur serialının siz hem biz bilmeyen külgülü jağdayların sizler menen birgelikte tamaşalap alğan bolsaq, endigi kezek müne osu serialda bas rollerden birin oynağan aktrisa Dilan Çiçek Deniz'den ömürü hem dörütüşlüğü hakkında mağlumatlarga beremiz. Eğer onun ıhlaspentleri aranızda bar bolsa, teleekran alına elede jaqıla otırıp, bizi diqqat menen tamaşa edin. Атақлы түрк актрисаларының бірі Дилан Чичек Дениз 1995 жылы 28 февралда Түркияның Сивас қаласында туылған. Дилан оқытушылар шаңырағында туылған болып, ол 8 жасқа толғанында ата-анасы ажырасып кетеді.
Dilan dostluk münasibetlerine iyi bulmağın anası menen birge jasap qaladı. Ол әкесі менен байланысып, бір-бірін тез-тез көруге әрекет етеді. Дилан балалығынан дүретушілікке, көркем өнерге қызыққан. 13 жасында модель сипатында подиумға қатынасқан. 15 жасында болса, ұстазының ұсынысыменен консерваторияға хүжет тапсырады. Бұдан тысқары ол оқу давамында көбінесе жергілікті театрларға қатынап, әрқилы рөлдер атқарған. Дилан бірінші мәрте Мисс Түркия таңлауында 2014 жылда қатынасқан. Мисс Түркия таңлауы себепті режиссер Корай Балис Диланның нәзіклігін һәм шырайлылығын байқап, оны өз фильмінде суретке түсуге шақырады. Дилан бас қаһарман рөлін атқарады. Дилан жас болуына қарамай, өз мемлекетінде жүді атақлы, һәм тез-тез театр сахналарында рөл ойнап тұрады. Талапшаң, ұмтылушаң актриса біз білген мелодрамалы сериал «Күнештің қызлары» сериалында Элиф рөлін ойнайды. Бұл сериал өзінің көпшілік тамаша көйлеріне ие болды, һәм фильм һәр қилы мемлекетлерде өз тілдеріне аударма етіліп, экран жүзін көрді. Актриса қатынасуындағы ең әуметлі һәм ең үлкен жетіскерлікке ерсілген фильм бұл Түкір телесериалы есапланады. Оның премьерасы 2017 жылдың октябрінде болып өткен. Біз Кинолайф көрсетуі арқалы 2022 жылда премьерасы күтіліп отырған фильмдермен сіздерді таныстырып баруды үрдіс еткенбіз. Бүгінгі көрсетуімізде әне сондай фильмдердің бірімен танысып аласыз. Мархамат. Слагают легенды. От того, чему вы научитесь, зависит, будете вы жить или умрете. Твоя репутация тебя опережает. Должен признать, я не ожидал приглашения вернуться. Это называется приказ, Маверик. Сіздер ұсынымынен көрсетуіміз өз жұмағына жетті. Бүгінгі берген мағлұматларымыз сіздерге ұнаған болса, біз жүді қуанышымыз. Көрсетуіміздің кейінгі салаларында көріскенше, қош сау саламат болың.